Дүрілдеп өтіп жатқан тойдан ақырын сытылып, сыртқа шығып кеттім. Дүбірлеген зал іші қапырық, у-шу музыка, кезек-кезек топ-тобымен шығып жаттанды сөздерді сағышса созып, сөйлеушілер ығыр-ығып жіберді. Шөп біткен қурайланып, шілденің піскен шағы. Мейрамхананың алдында ары-бері жүргіштеп, тау жақтан ескен самалға кеудемді тостым. Арырақтағы ағаштар саясына қарай бара жатқанымда аға, ағатай деген дауысты естіп, тұрып қалдым. Қасыма жазғы шифон жеңсіз көйлек киген толықша ел ентіге келіп, аға, мені танымадыңыз ба деді бірден. Қарағым шырамытатын сияқтымын. Өңіле қарадым. Шамның күңгірт жарығынан дөңгелек жүзді, шашын түйген бұл пысық жанды қайдан көрдім. Аға, ағатай, ұмытып қалғансыз ба баяғы Қопа станциясындағы тәттіңіз ше? Сылқ-сылқ күліп жібергенде есіме сап ете түсті. Иә, Айсұлу, дәл өзімін. Бағана тойда сіз сөйлегенде жүрегім тарсылдап кетті. Түк өзгермеген, әсіресе даусыңыз деп бетімнен шөп еткізіп сүйіп алды. Сыңғыр-сыңғыр күлкісай, дәл баяғыдай. Қарағым-ай, тәттім менің. Айсұлу, анық сенбісің? Одан бері қаншама уақыт өтті десеңші. Тура 30 жыл өтті ғой. Онда мен 19-да, сіз 38-де болғансыз. Менен 2 есе үлкен едіңіз. Ағажан, сізге сәлем берейін деп, әдей байқатпай шығып кеттім. Күйеуім анда, әлі күнге дейін қызғаншақ. Аға, сіз екеуміздің суретіміз бар менде, альбомымда жапсырылып тұр, есіңізде ме? Орыс фототілшіңіз келіп, қырманда түсіріп шығарып беріп еді ғой. Қазір қайдасың көкем? Мектеп директорымын, мен мұғаліммін ғой. Аға, қайтейін, күйеуім алақтап сізге іздеп жатқан болар, қызғаншақ тіпті. Мә, визиткамды ала ғой, хабарлас. Ол бетімнен тағы сүйіп алды да, 2 қолмен қапсыра құшақтап, тәттім менің деп сыңқ-сыңқ күліп, жүгіріп басып кетіп қалды. Қалың ағаш көлеңкесінде состиып тұрып қалдым. Тәттім менің, Айсұлу, қайран, тәттім менің. Онда мен газеттің білдей редакторымын. Аудандық партия комитетінің 1-ші секретары шақырып алып, зіркілдей зілдене тапсырма берді. Қалың түкті, қабағы ашылмайтын, ақ кірген шашын артқа қайырып тарап қоятын, жуан қара кісі көзілдірігін бір киіп, бір шешіп сұстана. Анау астық қабылдау пунктінде ұрлық-қарлық көп дейді. Егін орағы күйіп тұр. 15 күн сонда өкіл болып барасың. Бірден шашылмауы керек. Партбилетпен жауап бересің. Түсіндің бе деді. Алдында жауынгердей сымдай тартылып тұрған маған. Түсіндім, Болат Ақжанович. Бүгін бәрқане. Қопа станциясында үлкен элеватор бар. Ауданның бүкіл болып жатқан егіннің астығын осында тасиды. Аспан айналып жерге түсердей, лапылдаған шілденің аптабында амал жоқ, 100 шақырымнан артық жол жүріп, Қопа станциясына жеттім-ау. Бұл ара 9 жолдың торабы, күжілдеп пысқырып пойыздар өтеді. Қара жолдың шаңын бұрқыратып, нән машиналардың бірі келіп, бірі кетіп жатады. Астық қабылдау пункті, элеватор, автобазасы, 3 бастырмалы қырман, 4 автотаразы, жатақхана, асханасы бар үлкен мекене. Осының бәрін директоры бұрыннан танитын, жасы келген бурыл мұртты жамағайын ағайым мені көріп қуанып қалды. Болат Ақжанович айтты, сен өкіл болып келеді деп. Биыл егіннің тұнып бітік шыққан-ай. 5 жыл бұрын 7 миллион пұт жинап едік. Биыл аудан 10 миллионға жетейін деп тұрып, жүр саған бөлек жай бір жерден дайындап қойдым деп, бурыл мұртын сипап, жатын орнымды көрсетті. Бұл аудан, облыс басшылары келсе, тынығатын жер еді. Сеннен інім несін аяйын, өзің демал, ішінде бәрі бар. Тамағыңды осында әкеп беретін болады деп, бастығым ағам шаруасына асықты. Пойыз жолдың алдыңғы беті жусанды сағымы буған дала, ары қарай жел суырған, күн шыжғырған сексеуілді құмды өңір, ал тау жақ беті түгел егістік. Қазір саралтындай толқып, шалқып, ұшы-қиырына көз жетпейді. Тың көтеру деген Хрущевтің ұранымен бұрын мал жайылымы болып келген алып алқапқа соқа түсіріп, айдап тастапты. 4-5 жылда ғана бір өнім береді, ал қалған уақытта аңызаққа күйіп, қу сабағы сорайып, комбайн сүруге де жарамай қалады. Биыл егін ырғын, елдің бәрі көңілді, ала шапқын, жуынып шайынып болып далаға шығайын дегенімде есік тықылдады. Кіріңіз, сәлеметсіз бе ағай деп, жасы 40-тан асқан кең, мол, жеңіл көйлек киген толық әйел мен оның артынан жасырына үлбіреген қыз кіріп келді. Мә ағай деппін ғой, менен де кіші жап-жас екенсіз ғой, сізге түскі ас әкелдім. Мен осында аспазбын, әрі таразыда істеймін. Осында тұрамыз, үлгере алмай жатсам, мына қызым Айсұлу әкеп беріп тұрады деп, әйел стол үстіне ақ орамал жайып, дастарханның тамақтарын қоя бастады. Атым Назымбек, 38-демін дедім.
жас дегеніне намыстанып. Нәке, асыңыз тәтті болсын. Егер бірдеңелер керек болып жатса, ертерек айтып қойыңыз, бәрін әзірлеп береміз деп толық әйел қызын ертіп шығып кетті. Астық қабылдау пунктінің тұсауы аралап шықтым. Егін басынан тізіліп, нән машиналар келіп, қырманға қорабындағы астықты сауылдатып төгіп, қайта жер қара жолды шаңдатып сары жалданған егін алқабына тартады. Қырманда тау-тау үйілген қызыл бидай, арпа ертерек орылып, тазартылып, қамбаға құйылып алыныпты. Бәрін аралап аяңдап оралғанымша кеш болды. Даладағы душқа түсіп келе, жатын жайыма кірсем, бағанағы шешесінің артына жасырынған еліктің құралайындай қыз күтіп тұр. Аға, тамаға келдім деді, көзін жарқ еткізе бір қарап. Айсұлу, қазір киінейін деп, жалаңаш кейпіммен қысылып, төр бөлмеме жейдей сымымды киіп шықтым. Мұнда тым ыстық екен дедім. Шілде кірді ғой, бүгін 41 градус болып тұр. Дала жанып тұр, бәсе, қалай шыдайсыңдар? Күніне 2-3 мәрте суға түсіп аламыз. Тіпті үйреніп кеттік. Осы жерде туып өстік. Мен ана тауда салқын самал төскейде туған жанмын. Айсұлу, не істейсің мұнда? Таразышымын, келіп көресіз бе деп тәтті жымиды. Ертең барамын. Айтпақшы, мынау менің кітабым деп сиырдың тіліндей жұп-жұқа жаңа шыққан әңгімелер жинағымды бердім. Ой, рахмет ағай, сіздің әнеугүні газетке шыққан Қос қашық деген әңгімеңізді оқығам, тек бітпей қалған секілді. Соңында не болатыны түсініксіз қалыпты. Әдейі солай істедім. Оқырман да ойлануы керек. Жақсы ағай деп ыдыс аяғын жинастырып, берген кітабын да алып қыз шығып кетті. Электр жарығын жақпай, кешкі қараңғылықта біраз отырып далаға шықтым. Егінші қауым түні бойы да тыным таппайды. Қаздай тізіліп 5-6 комбайн шамдарын жағып алып, теңізде жүзген қайықтай алыстан егін орып жүр. Күж-күж еткен ауыр, үлкен машиналар легі тоқтар емес. Бүкіл станция элеватор, астық қабылдайтын жердің бәрі самаладай жап-жарық. Төменгі құм өңірінен ыстық леп соғады. Дала әлі лапылдап тұр. Қайта бөлмеме кіріп салқындатқыш кондиционерді қосып, телевизор көріп жатып ұйықтап кетіппін. Ертесіне сергек тұрдым да егін басына тарттым. Бұл жартасты совхозында өмірі шықпаған астық ырғын өсіп, 4 бөлімшені аралап шыққанша аптап күйіп тұрған күнде батыс сиекті түгіл қызыл жалындатып, саңа әзер семді. Іңірде станцияға келіп, суға түсіп салқындап шыққанмын. Бүгін қырғыз әртістер келіпті. Қазір концерт қоймақшы. Соған жүр қарағым деп пункт бастығы әдейі шақырды. Дала қосындағы сүргіленген сәкілерге отырып, біразы қара жерге малдас құрып, даладағы сахнадан концерт көрдік. Айсұлу шешесі, өзінен айнымайтын сіңілісі шеуі келіп, бір бүйірдегі жерге жайғасты. Өздері кішкентай орындықтарын ала келіпті. Комбайншы, шофер, қырманшы қыз-келіншектер топ-тобымен келді. Жігіттер дабырласып темекісін тартып тұрса, орамалдарын шешіп, шаштарын тарап, сәндене қалған бойжеткендер сылқ-сылқ күлісіп, бір-біріне тығыла түсіп, жан-жақтарына ұрлана көз салады. Ауыл шаруашылығы институтының студенттері лаборант қырманшы болып, бөлек жатақханаларда жатады. Күндіз күнге тотыққан жүздерін орамалдармен тұмшалай байлап алған олар құлпырып кетіпті. Алдыңғы қатардағы 2 арқалы орындыққа борыл мұрт пункт бастығы екеуміз жайғастық. Шіркін, даладағы шырқалған әндер қандай, әсіресе гармонын кере тартып, қырғыздың жаныңды үзілдіріп, тебірентіп, телегей теңіз сезімге шын батырып әкететін әндері қандай десеңші. Сыңқ-сыңқ етіп, қара қомузын тартып-тартып келіп, жапан дүзде жаңғырайтқан сазда өенді бірінен кейін бірі төкпелеп, антықтыра айтып, әп-сәтте баурап алды. Жиналған жұрт дымдарын шығармай тыңдап, әр әншіге дүрілдете қол соқты. Концерт біткенде бурыл мұртты бастық сахнаға шығып рахметін айтты. Енді жазушы ауданымыздың өкілі Назымбек Қалиевке сөз береміз дегені. Алатаудың күнге теріскейін телемген түйенің қос өркешіндей қазақ-қырғыз ешқашан еншісін бөлінбеген бауырларымыз. Манастай алып батыр ұрпағы өнерпаздарын шырқаған әндері бойымды балқатып, шымырлатып, жанымды жадыратты. Өнерлеріңіз өрге жүзсін, өмірде де өнерде де биіктен көріне беріңіздер дегенімді бәрі тік тұрып қол соқты. Анандай жерде шам жарығына жанары жарқылдап, аппақ тістерін көрсете тұрып, Айсұлу шешесі екеуі алақандарын аямай шапалақтап тұрғанын көзім шалды. Студент қыздар да кете қоймай шоғырланып маған тақап, жазушы ағай, кітабыңызды бересіз бе? Не жөнінде жазасыз? Махаббат туралы жазғаныңыз бар ма деп сұрақты төпелеп қоя жөнелді.
Бұл Назымбек Қалиев деген ағаларың, өте мықты жазушы. Біздегі кітапханаға кеше кітабын беріп қойған, содан алып оқыңдар. Бүгін таң қараңғысынан кейін сонау Бауырлы Жартастыға дейін аралап жаңа ғана келді. Ағаларың осында болады ғой. Қазір демалсын деп бурыл мұрт бастық мені қоршай алып сыңғырлаған қыздардың арасынан суырып алып шықты. Шешесінің қолтығында анандай жерде Айсұлу артына маған бұрылып, қарай кетіп бара жатты. Райисполкомның іркілдеген сары орыс төрағасы келіп, онымен бірге ауданды аралап, 2-3 күн жүріп қайттық. Сол күні бурыл мұрт бастық үйіне шақырды, қасқаланған қойдың басын тартты. Райисполком төрағасы арақтан тартынбайды. Құдық секілді қанша ішсе де мас болмай быршып терлеп, қызара бөртіп отыра беретін дөңбек тері жан. Оны шығарып салған соң бас инженер арық көзілдірікті бұжыр бет, қатпа қара кісі қонаққа шақырыптыр. Аға, әуре болмаңызшы, мен кешке қағаз жазатын едім. Дәстүр солай қарағым. Алыстан 6 жасар бала келсе 60-тағы шал келіп сәлем береді деген қазақпыз. Ықылас пейіліңізге рахмет аға деп әзер сұранып қалдым. Бурыл мұрт бастық ағам бөлмеме келіп: қарағым, күнде қолға түсе бермейтін аудан басшысының бірісің, бірі емес бірегей жазушысың. Осындағы белсенді ағанілерің кезекпен төрлерін көрсетіп қонақ қылмақ еді. Бармаймын депсің ғой. Сіздерге рахмет. Маған асқананың дәмдасынан артық ештеңе керегі жоқ. Интернат, әскер, студент кезіміздегі көпшілік тамағын сағынамын, шынымды айтсам. Түнге қарай жазуым бар, айып етпеңіздер деп жұқалап айтып түсіндірдім ау. Қырманды аралап үстіне қызыл жала өлген үйдегі таразы тұрған жерге Айсұлуды әдейі іздеп бардым. Басына жеңіл орамал тағып алған қыз таразда тұрған машинада астықты есептеп дәптеріне тәпіштеп жазып жатыр. Ағажан, көрінбей кеттіңіз ғой деді, көзіне түсіре байлаған орамалын шешіп алып. Ауданның екіншілерін аралап қайттық. Қайдам, студент қыздардың концерттен кейін сықылықтап мәз қылып көп тұрып алдыңыз ғой. Олар бірінен кейін бірі сізді сыртыңыздан сұрай беретін болды. Кітапханадан кітабыңызды алып, жапа тармағай оқып жатыр. Саған жеке бердім ғой. Оқыдым, сол түні-ақ оқып тастадым. Қалай екен? Қыздарға, жалпы әйелге өте қатал қарайды екенсіз. Оларды аямай кілең бір жаман жүректі бұзылғандардың кейіпкер етіп алып, сүмірейтіп жібересіз. Сонша неге жек көресіз? Солай ма? Жоқ, жақсы көремін. Ана студент қыздарды ма, солардың жатын жайына барып қай бойжеткенді таңдадыңыз? Айсұлужан, сен қызғанып тұрсың ғой. Менің міндетім ғой аралап көру, тексеру. Осы арада сенен әдемі, сенен көркем қыз жоқ. Шын айтасыз ба? Шын сөзім. Міне, әдейі іздеп сені келдім. Аядай ғана таразышылардың бөлмесінде екеуміз ғана. Әйнектеген терезе аржағында таразыға машиналардың бір келіп бір кетіп жатыр. Бұның өкпелегені қандай әдемі. Кәмпитке ренжіген сәбиде қабағы ашылмаған қыз күліп жіберді. Айсұлу, тергеп жан терім шығардың ғой. Мә, алыңыз Назымбек аға деп сөмкесінен беторамал шығарып ұсынды. Борша-борша қапырықтан терілеп, әтір иісі бұрқыраған орамалмен сүртіне бастадым. Береңкейші қарағым деп бетінен шөлп еткізіп сүйіп алдым. Не үшін ағай деп қызара жөнелген қыз жанарын жарқ еткізді. Орамалың үшін, ал мынау сенің қызғанғаның үшін деп екінші бетінен және сүйдім. Назымбек ағай, сіз де сондай ма едіңіз? Қандай? Осындай мына 30 студент қыздардың қаншасын сүйдіңіз өстіп? Ой, қой жаным, ешқайсысына тіпті жолағам жоқ қарағым. Қайдам ағай, ақын жазушылар сондай жеңілдеп жатады ғой. Тек саған еркелегенім, әзілдесіп сөйлескім келіп тұр. Сіз ізім қайым көрінбей кеткеніңізге орай ойлағаным ғой. Мына орамалды кірлетіп тастасам, өзім терсең едім. Мына шаң топырақта тіпті шыдар емеспін. Пойыздардың, шойын жолдың иісі қандай. Менің туып өскен жерім осы станция. Бәріне үйренгенбіз ағай, мән бермейміз. Біздің ауыл таудың саясында, бұлақтың жағасында көкорай шалғын бау-бақшалы рахатыстан жерінемін. Әркімнің туған жері жұмақ емес пе ағай? Айсұлу, шешен сөйлейді екенсің. Мен болашақ филологпын ғой. Женпидің 2-ші курсын бітірдім. Бәсе, сенімен жақсылап әңгімелесуім керек екен. Кешкі аста апарамын сізге, күтемін. Мені ме, асты ма? Екеуміз де рахаттана күліп жібердік. Сені тәттім деймін енді. Күтемін тәттімді. Ол шешіп тастаған орамалын басына қайта тақты да, бет орамалды беріп кетіңіз, жуып апарып берейін дегенде, қос білегінен ұстай алып өзіме тартып, маңдайынан ескелей сүйдім. Назымбек аға, машина кеп қалды, ұят болар деді, қымсына қысыла. Әлемдегі ең ғажап сұлу қыз сенсің Айсұлу дедім, кетіп бара жатып. Күлімсіреп орамалын жөндеп, оң қолын көтере жақсы деп қоштасып қала берді. Шам жақпай, қара көлеңкеде отырғам. Қызыл іңірде ол өзі ас алып келді. Ағажан, келіңіз,
тамақты суытпай ішіп алыңыз деп столды жасай бастады. Шолақ жең, мойны ашық, жаздық гүлді көйлек киіпті. Орнынан лып түрегеліп, қызды қапсыра құшақтап ерінен сүйдім. Жаңа ғана шомылса керек, шашының суы кетпепті. Денесі сап-салқын, өзіме тартып мойнынан, дымқыл шашына иіскеп, қайта еріне қадалдым. Мың миллион қиял сезімдерім атойлап көтеріліп, құштарлық атты ләззат буыны басымды айналдырып, қолым қыздың ашық омырауына сүңгіп кетіп, екі топ-томпақ төңкерілген кеседей төсін аймалай бастады. Не деген шетсіз, шексіз, шалқар іңкәр сезім. Тәтті дәурен құлындай шауып, қыз көзін жұмып, ырқыма көніп, жан дүниесі қорғасындай балқып шалқып, құшағыма құлап түсердей ынтық әуезбен сүйсіне, әзер-әзер үн шығарып, болып толып тұр. Дәл біздің мекеніміздің жанынан гүр етіп мотоцикл тоқтады. Қыз селк етіп есін жиып, құшағымнан сытылып шығып, шашын жөндеп, анау тағы кепті ғой деді. Кімді айтасың? Мына көрші Рославль ауылынан механик, оның әкесімен менің папам әскерде бірге болған дос жекжат. Мен сыртымнан құда болайық деп баяғыда келіскен ғой. Қызғанша қабден кеттім ағай, мына сыртпен көрінбей үйге барайын. Үш аяқты Урал мотоциклінен түсіп, басындағы шлемін шешіп, үсті басын қаққыштап жатқан жігіт сұлбасын терезеден байқап қалдым. Толықша тапал жігіт мотоцикл қорабынан бір заттарды алып, сүртіп тазалап, мықшыңдай көтеріп, тыпылдай басы бұзай берді. Жаз дидарлы жаңағы қызды мына бір жанға қимай, қызғаныш оты тұтанып, терезеге телміріп тұрып қалдым. Жарты сағат өтер-өтпесте мотоциклін дырылдатып, тапал жігіт кетіп қалды. Ол ұзағаннан кейін барып, дастарханға жақындадым. Таңғы асты алып келген шешесі, бүгін кешке біздің үйде қонақ болыңыз. Үндік сойдырып жатырмын. Кеше жекжатымыз Рославльдан қымыз беріп жіберіпті. Әнеугінгі қырғыз концерті тамаша болды. Оларға керемет сөз айттыңыз. Қырғыз әндерін өте жақсы көремін. Әжем қырғыз еді, ылғи ыңылдап жүретін әуезді ғой олардың әндері. Рас па? Мен де қырғыз қызымын ғой. Мына тоқмақты ән салып жүрген жерімнен Айсұлудың әкесі алып қашып кетті емес пе? Апырай, солай ма? Кешке ұмытпасам бір-екі ән айтып берейін. Айсұлу қызым өлең жазады, сізге көрсетуге ұялады. Оқып көрейін, маған берсінші. Сіз ешкімдікіне қонаққа бармаймын депсіз, бірақ бүгін біздікіне келіңіз, дәм татыңыз. Қырғызша ән айтып берсеңіздер барамын. Айтамыз ғой, келесіз ғой. Барамын.